Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Хабарнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахмешанов. Маңғыстауда жергілікті үлесті қамтуға ден қойылуда. Осы мақсатта 112 миллиард теңгенің 83 меморандумына қол қойылған. Кәсіпорындар арасындағы келісімге сәйкес инвестициялық жобаларды жүзеге асыру мен мемлекеттік сатып алуда отандық өндірушілерге басымдық берілетін болады. Маңғыстау облысында жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының премьер-министрінің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев болды. Ол Ақтаудағы ірі өндіріс ошақтарын аралап, Ақтау теңіз портындағы құрылыс барысымен көрді. Биыл теңіз айлағын солтүстік бағытқа кеңейту жұмыстары аяқталады. Каспи бетон зауытындағы өндіріс қарқынымен де танысты. Кәсіпорын 2014 жылы 624 мың тоннаның мұнайын өңдеп, 153 мың тонна жол битумын шығарған. Биыл 181 мың тонна жол битумын дайындау жоспарланып отыр. Отандық өндірушіні қолдау мақсатында еліміздегі жол құрылысына Каспи бетон зауытының өнімдері қолданылды. Бұдан соң Қазазот кәсіпорында болған премьер-министрдің бірінші орынбасары өңірдегі ірі компаниялардың басшыларымен кездесті. Онда отандық өндірушілердің тауарларын тұтынуға басымдық беру мәселесі талқыланды. Біз отандық тауар өндірушілерді қолдау үшін Самұрық қазына қорының кейбір ережелеріне өзгерістер енгіздік. Бұдан былай тапсырыс беруші жергілікті өндірушінің тауарын ғана алуға міндетті болады. Мәселен, өңірдегі Каспий битум мен Қазазот кәсіпорындарына лайық. Бұлар жол битумы мен азот шығаратын өңірдегі жалғыз зауыттар. Енді жаңа талап жалғыз отандық өндірушінің тауарын сатып алуға міндеттейді. Биыл Ақтөбеде егіс алқабы 10 мың гектарға ұлғайып, 152 мың гектар жерге дәнді дақыл себіледі. Әсіресе мал азығы, майлы дақылдар мен көкөністің егістік көлемі көбейтіледі. Қазір көктемге егістік жұмыстарда қызу дайындық басталды. Қолда бар техниканың 95% дайын, сонымен бірге жылдағыдай жеңілдетілген бағамен жанар жағармай беріледі. Жалпы өңірде ауыл шаруашылығына инвестиция құю қарқыны жақсы. Өткен жыл осы саладағы негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 20% артқан. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Ауыл шаруашылығы құрылымдарына азық-түлік келісім шарт корпорациясы арқылы 400 миллион теңге бөлінген. Қазір егін салатын шаруа қожалықтарының жетекшілері несие рәсімдеуге кіріскен. Облысқа 8 мың тонны жанар жағармай берілсе, оның литрі 82 теңгеден сатылады. Бұл нарықтағы бағадан 17 теңгеге арзан. Қолда бар техника дайын тұр. Жергілікті климатқа байланысты өңірде бидайдың үлесі азайтылып, мал азығы дақылдарының алқабы ұлғайтылуда. Себебі мал шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Мысалы 2014 мал азығы дақылдары 28 мың гектар болса, биыл 137 мың гектарға мал азығы дақылдары өндіру жоспары бар. Сонымен қатар майлы дақылдардың көлемі ұлғайтуға да көз көзделіп отыр. Егер де 14 жылы 31 мың гектар болса, биыл 32 мың гектарға, яғни 1 мың гектарға көп егіледі деп жоспарланып отыр. Шаруаларға несие беретін қаржы институты биыл картоп және мал азығы дақылдарын өсіруге арналған үш ірі жобаға 51 миллион теңге бөлген. Саланы субсидиялау көрсеткіші де артып келеді. Өткен жылы 6 миллиард теңге бөлінген. Есесіне облыс ішкі сұраныстың 75% өз өнімдерімен қамтып отыр. Жаңадан инвестициялық субсидиялау бағдарламасы ашылды 2014 жылдан бастап. Бұл дегеніміз осы агроөнеркәсіп кешеніне инвестиция салған кәсіпкерлердің шығындарын 20%-дан 80%-ға дейін өтеу арқылы осындай көрсеткішке қол жетті. Сыбаға, егінжай, ырыс сияқты мемлекеттік бағдарламалардың шаруаға көп көмегі тиіп жатыр дейді мамандар. Жылыжай шаруашылығын дамыту қарқыны да жақсы. Қазір 13 гектар жерде жылыжай кешендері орналасқан. Болашақта алқабын ұлғайтып, 2 жылдан кейін жылыжай өнімдерімен қамтуды 100%-ға жеткізу көзделіп отыр. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден. Нигерияда атышулы Боко Харам радикалды ұйымының содырлары 24 адамды атып өлтірді. Шабуыл Борно штатындағы мешіттердің бірінде болған. Лаңкестер өздерін мұсылманмын деп уағыз айту үшін халықтың мешітте жинап алған, кейін бейбіт халыққа оқ ата бастаған. Айта кетейік, Нигерияда Боко Харам дін атын жамылған радикалдарға үкімет әскери төтеп беруге тырысқанмен ұйымның лаңкестік әрекеттерін тоқтататын түрі жоқ. Ұйым мүшелері білім берудің батыстық үлгісіне қарсы шығып, ел аумағында қатаң діни өмір сүру салтын енгізуді қалайды. Сан-Паулу штатындағы кеме жайда орналасқан химиялық зауытта 5 күн бұрын бастаған өртті мамандар енді ауыздықтай алды. Лапылдаған өртті сөндіру жұмыстарына 110-нан астам өрт сөндіруші жұмылдырылды. Жергілікті биліктің хабарлауынша өртенген 6 жанар жағармай сақталған қойманы сөндіру үшін кем дегенде 5 миллиард литр теңіз суы жұмсалды. Мамандар лайнанға су қайта теңізге кетіп миллиондарға балық қырылғанын айтады. Қазір жақын маңында орналасқан елді мекендегі 500 тұрғынның денсаулығына қауіп төніп тұр. Айта кетейік, осыдан 5 күн
бұрын өртке оранған Бразилиядағы сұйық отынды сақтайтын қоймада 101 мыңнан астам текше метрді құрайтын жанар жағармай мен қоса химиялық заттар өсімдік майы мен этанол сақталған болатын. Қарағанды көшелеріне электр қуатын аз тұтынатын жарық диодты шамдар жаппай орнатылып жатыр. Осылайша өткен жылы жергілікті бюджеттің 66 миллион теңгесі үнемделген. Мамандардың айтуынша бұл шамдардың қызмет ету мерзімі де ұзақ. Құптап пайдаланса 26 жыл жанып тұрады екен. Қазіргі күні қала көшелерімен қатар өндіріс ошақтарын ірі қоймаларды жылыжайларды тіпті теміржол бойын жарақтандырып отырған Пролюкс кәсіпорын алдағы күндері өндіріс қуатын ұлғайтпақ. Дәлірек айтсақ, жаз айынан бастап жалпы халық тұтынатын пәтерлер қажетті жарық диодты шамдар жасай бастамақ. Кәсіпкердің жоспарын осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы тыңдап қайтты. 4 жыл бұрын индустрияландыру картасы бойынша іске қосылған Пролюкс кәсіпорны жарық диодты шамдар өндірісін елімізде ең алғаш болып бастағандардың бірі. Мұнда аталмыш шамдардың 60-қа жуық түрі жасалады. Өткен жылы кәсіпорын 300 миллион теңгенің өнімін өндірген. Қазір елімізде электр қуатын үнемдеуге үлкен бетбұрыс жасалып жатыр. Осы ретте жарық диодты шамдар өте тиімді. Кейінгі жылдары жұрт оның пайдасын түсіне бастады. Сондықтан болар бүгінде біздің өнімге деген сұраныс өте үлкен. Мамандардың айтуынша жарық диодты шамдар қазіргі қолданыстағы шамдармен салыстырғанда электр қуатын 12 есеге дейін үнемдейді. Бұл шамдар өндіріс ошақтарын, темір жол бойын, жылыжайларды, ірі қоймаларды және қала көшелерін жарықтандыруға арналған. На рынке у нас біздің өнімдер сапасы жағынан тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдеріндегі кәсіпорындармен бәсекеге түсе алады. Айталық жарық диодты шамдарымыз үздіксіз жанып тұрса 100 мың сағат жұмыс істейді. Бұл шамамен 12 жыл, бірақ біз 4 жылға кепілдік береміз. Әмбебап шамдардың тиімділігіне жергілікті билік те көз жеткізіп отыр. Өткен жылы қаладағы орталық көшелерге 3300 шам орнатылған. Осылайша жергілікті қазынаның 66 миллион теңгесі үнемделіпті. Одна светодиодная лампа экономит порядка. Мәселен, бір ғана жарық диодты шамнан жылына 20 мың теңге үнемдейміз. Оның үстіне бұл шамдар өте жарық, әрі қызмет көрсету мерзімі де анағұрлым ұзақ. Егер тек кешкілік уақытта ғана пайдаланып отырса, 26 жыл жанып тұрады екен. Біз келешекте де осы кәсіпорынмен тығыз жұмыс жасай береміз. Тек отандық өнімді тұтынамыз. Кәсіпорындағы заманауи қондырғылар Германиядан жеткізілген. Үш цехта шамамен 30-ға жуық адам еңбек етеді. Мұнда шілде айында тағы бір желі іске қосылмақшы. Сөйтіп көп кешікпей тұрғын үйлерге қажетті жарық диодты шамдар сатылымға шығарыла бастамақ. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан. Павлодар облысында еліміздегі алғашқы кардиологиялық кластер құрылды. Кардиологиялық кластердің құрылуы жүрек қан тамыр ақаулары бар науқастарға жоспарда және жедел көмек түрлерін көрсетуді жақсартуға септігін тигізбек. Қазірдің өзінде өңірде республикалық кардиологиялық орталық жұмыс істейді. Мұнда еліміздің түкпір-түкпірінен келген науқастарға күрделі трансплантациялық операциялар жасалады. Жаңадан құрылған кардиологиялық кластерге өңірдегі бірқатар медициналық мекемелер кіріп отыр. Енді жүрегінде ақауы бар кез келген науқас осының шеңберінде сапалы ем қабылдап кәсіби мамандардың көмегіне жүгіне алады. Биылғы жылы құрылып отырған кардиологиялық кластердің арқасында науқастар өздерінің денсаулығын үнемі бақылауда ұстап, кешенді тексерістерден өтіп, ем шараларын ешқандай кедергісіз қабылдауға мүмкіндік алады. Мұның бәрі мемлекет тарапынан ұлт денсаулығы үшін жасалып отырған жұмыстар. Сондай-ақ Павлодар облысына биылғы жылы 100 орынға шақтаған жаңа перинаталды орталықтың құрылысы аяқталады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы сондай-ақ экстракорпоралдық ұрықтандыруға арналған орталықтың болашақта салынатынын мәлімдеді. Бұл жобаның орындалуын шетелдік компания қолға алмақ. Естеріңізге сала кетейік, экстракорпоралдық ұрықтандыру квотасына Павлодар облысында жүздеген отбасы кезекте тұр. Бұл жұмыстар кешенді орындалса, бала сүйімде армандап жүрген ата-аналардың мәселесі біртіндеп шешімін таппақ. Қарағанды облысының екі ардагеріне туған күндерінде жеңістің 70 жылдығына арналған мерейтойлық медальдар табысталды. Екінші дүниежүзілік соғыс ардагері Николай Волдырев биыл 88 жасқа толды. Әскер қатарына Николай Васильевич 17 жасында шақырылған. Забайкал қиыр шығыстағы шайқастарына қатысады. Соғыстан кейінгі жылдары ардагер ішкі саясат басқармасында қызмет еткен. Ал Бүркіт Ешжаны биыл 92 жасқа толды. 1942 жылы әскер қатарына шақырылып, батыс Балтық және екінші Забайкал майдандарына минометші ұшақ механигі болған. Соғыстан кейінгі жылдары шахталарда қызмет етті. Екі ардагер де жауынгерлік ерліктері үшін бірнеше рет марапатталған. Ал бүгінгі мерейтойлық медаль қарт жауынгерлерге туған күндеріндегі ең ерекше сый болды. 70 жыл отан соғысының аяқталғанына мінекей 70 жыл. 70 жыл ол ойыншық емес. Қазір енді соғыс біткеннен кейін сіздер міне қазіргі жастар қазіргі заманда тек қана сол соғыстың жемісін жақсы ұстау керек.
оларды бағалау керек. Қаншама миллиондаған біздің солдаттар басын осы бостандық үшін жойды ғой, қиды. Осыны бағалау керек. Әзірге осы келесі жаңалықтар топтамасы сағат 13:00.